Құлап қалса да, артына қайтадан мініп, қарсыластарын қуып жетіп, бірінші орын алған бұл Бекзат. Бекзат, жеңісің құтты болсын! Ана Рахмет. Қолыңды алып қояйын. Мына формаң туралы айтып өтші. Қалай осы, мен сыртынан қарап қызығып жүремін осы жокейлерге. Формалары да ерекше, өздері етіктері де ерекше. Бұл Форманы жокейлер қалай? Арнайы бұл жаңағы классикалық түрде шабатын атта жокейлердің формасы болып саналады. Бұл аяқта етік, бриджи, мынау бұтымызда тұрған, ал мынау камзол и подкамзольник іміз бар. Бұл мынау камзол, бұл арнайы өзінің жаңағы хозяины дейміз ғой орысшалап айтқанда. Сол хозяинның өзінің жекеменшік, өзінің аты екенін білдіретін сондай бір не белгі деп айтсақ болады ғой. Мына енді қазақтың бір туына ыңғайластырып тіккен сияқты, қалай, дұрыс па? Иә, ондайымыз бар. Біздің бастық қазақы Патриот кісі па? болған. Иә, қазақы кісі, сондықтан Ал ол енді кісі атың жайлы. Минара ма аты? Иә, Мен Минара. басында Динара деп естіп жүрсем, Минара екен ғой. Жоқ, Минара. Бұл Минара жалпы өзіміздің қолтума, осы Бейбарысов шаруа қожалығынан шыққан, өзіміздің кезінде.